не функционировала более 10 лет. Бұл ғимарат 10 жылға жуық қаңырап бос тұрды. Аудан басшылығы медицина қызметкерлерін баспанамен қамтамасыз ету мақсатында бұл нысанды күрделі жөндеуден өткізіп пайдалануға беру туралы шешім қабылдады. Күрделі жөндеуден өткен ғимарат Жақсы ауданына дипломмен ауылға бағдарламасымен келген және медицина саласына еңбегі сіңген дәрігерлердің жайлы баспанасына айналды. Дипломмен ауылға жас маман бағдарламасымен осы Жақсы ауданы құрғанда бір жыл көлемінде жұмыс істеймін. Ауылға келгелі бері үкіметтен қаржылай көмек көрсетілді және уақытша тұрғын үймен қамтамасыз етілді. Жаңа үй табысталды, алдық және өте қуаныштымыз. Үй ойдағыдай жаңа. Үй бір қабатта, оның ішінде 2 бөлмелі 4 пәтер бар, қалғаны 1 бөлмелі. Үйді қалыпқа келтіруге 2 жыл уақыт кеткен. Ғимаратты толықтай қалпына келтіруге бюджеттен 106 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. 2021 жылы маңайын абаттандыру жұмыстарын қолға алу жоспарланып отыр. Табысбек Сен, Әсел Жаңабергенова, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.